Менің сүйікті орындаушым ол Тупак, және оның әні Райдер. Райдер? Сәлем, мен Майк Тайсон, және мен Фрэнсис Нганну. Комплексте ұлылардың әңгімесі. Ендеше бастамаймыз ба? Жарайды, кеттік онда. Профессионалды ұлы рестлер. Халк Хоган. Халк Хоган? Иә, Халк Хоган. Иә, ол жақсы. Ол өте танымал, одан артық ешкім жоқ. Халкстер. Келісемін. Ал сендеші? Ұнайтын ба? Иә. Әрдайым ба? Иә. Рик Флеер. Жыртқыштардың ішіндегі мықтысы. Жолбарыс. Жолбарыс? Иә, біраз жыл бұрын мен 1-2 жолбарыс өсіргенмін. 15 жыл бұрын. Ол менің сүйікті жануарым. Жолбарыстарды жақсы көремін. Мен қайсысын айтсам болады? Барлық адамдар мені кептерді ұнатады деп ойлайды, бірақ кептер менің өмірім. Мен оларды ештеңемен салыстырғым келмейді. Қысқасы, сен кептерлерді жануар деп есептемейсің ғой, өйткені, иә, мен оларды өзімнің балам сияқты көремін. Иә, түсіндім. Мен жақсы көретін жыртқыш. Арыстан. Иә, мен арыстанды жақсы көремін. Оны барлығымен салыстыруға болады. Ол күні бойы ұйықтап жатса да, уақыты келгенде шабуылға шығады. Білесің бе, арыстан ол мінезі өте басқаша. Жалқау, жұмыс жасамайды. Бірақ барлығы соныкі. Дұрыс айтасың, иә. Сенің сүйікті нокаутың қандай? Менің сүйікті нокаутым Ларри Холмс. Менің кішкентай кезімде 80-ші жылдары ол Мұхаммед Алимен төбелесті, және оны жеңді, айырып тастады. Сондықтан мен Али үшін кек алғым келді. Мен 14 жаста болатынмын, кек алғым келді. Демек 14 жасында кек алуға уәде бердің ғой? Иә, кек алу үшін. Міне, қалай, иә? Сонда маңыздысы нокаут емес, кек алу болды ма? Иә, дәл солай. Маған дейін оны ешкім құлата алмаған. Ал менде Алистер Оверем. Мәссаған, ол да ұлы жауынгерлердің бірі ғой. Сен ол голландиялық жауынгерді құлатқаныңды білемін. Сол кездері ол ең бір титулды жауынгерлердің бірі болған. Мен өзіме өте сенімді болдым. Оны нокаутқа түсіремін деп ойладым. Біздің ең бірінші соққы алмасуымыздан кейін нокаут. Саған айттым ғой деймін, мен үшін сенің ең керемет жекпе-жегің. Сен бір қара баламен төбелестің ғой. Аты кім еді? Джерзиния Розенстрейк. Иә, ол сенен қорқпайтынын айтты. Сені айырып тастаймын дегені бар емес пе? Бірақ сенің соққың оған тиген кезде жастығын басына төсеп кеттің ғой. Олай ұйықтап көрмеген шығар. Сенің жаттығудағы ең сүйікті әнің. Құдайдың жоспары. Дрейктің әні. Бұл маған қатты ұнайды. Менде барлығы болатынына ешкім ешқашанда сенген жоқ еді. Бірақ болды. Тағдырың қандай қиын еді сенің? Бұл әнді сүйемін. Менің сүйікті орындаушым ол Тупак. Мен түрмеде жатқан кезде де келіп жағдайымды біліп тұрды. Тупак мен үшін ең үздік. Ал әніне келсек, Райдер. Райдер? Иә, Райдер. Сенің сүйікті ММА жауынгерің. О, құдайыма, ол сенсің. Өйткені сен көптеген қарсыластарыңмен бокстастың. Маған Джон Джонс ұнайды, Хабиб сосын. Жаңадан шығып жатқан көптеген жауынгерлер бар. Кімді таңдасам екен? Джон Джонсты таңдаймын. Ол біраз жыл үзіліс жасап, дивизион ауыстырса да бәрібір чемпион бола алды. Менің онымен төбелескім келгеніне қарамастан, Джон Джонс мен үшін ұлы жауынгер. Өйткені ол өте мықты. Дәл солай. Майк Тайсонның ең ұлы жекпе-жегі. Тыңда, мен үшін бұл Бастер Дугласпен өткізген жекпе-жегім. Өйткені бұл шайқас мені одан да мықты болуға итермеледі. Сондықтан бұл менің ең сүйікті жекпе-жегім. Нақты ма? Иә, дәл солай. Сені миллиондаған адамдардың көзінше масқара қылған жауынгерді жеңу бұл жеңіс. Сенің сүйікті телебағдарламаң. Менің сүйікті телешоуым ба? Иә, қағаздан жасалған үй. Money Heist. Түсіндім. Бұны шедевр деп айтсақ та болады. Қатты жақсы көрем бұл шоуда. Сен не көргенді ұнатасың? Не қызықтырады сені? Қандай сюжет? Медициналық детективтер деп айтар едім. Маған адамдардың бірін-бірі сатып кетуі, бір-бірін полицияға ұстап беруі, осылар ұнайды маған, осы тақырыпта. Сенің сүйікті актерің. Сүйікті актерім? Иә,
Менің кішкентай кезімде шамамен 5 жаста ғой деймін. Біз ауылда тұрдық. Сол кезде көретінмін, үйдің қабырғасында постер ілулі тұратын Сильвестр Сталлонедің. Рэмбо 2 фильмі ғой деймін. Қолында автоматы бар, және артқы фонда вертолет тұратын. Оның қолдарының бұлшықеттері бөлек-бөлек, және басына тартқан шыты бар еді. Ал менің ойымша Дензел Вашингтон әлемдегі ең мықты актер. Иә, ол өте керемет. Ол қандай рөл болса да ойнай береді. 10 жасар блондинканың рөлін берсең де қиындықсыз ойнап шығады. Ең ұлы боксшы. Бұл қиын сұрақ. Маған Роберто Дюран ұнайды, сосын Мұхаммед Али ұнайды. Бірақ бәрібір Алиді таңдаймын. Ол ұлы боксшы. Демек Алиді таңдайсың ғой. Маған да Али ұнайды. Оның жеткен жетістіктері, жүріп өткен жолы, оның тарихы. Бірақ менің сүйікті боксшым Майк Тайсон. О, құдайыма, рахмет саған бауырым. Егер біз бокс туралы айтатын болсақ, ол Майк Тайсон. Рахмет бауырым. Бірақ Али бәрібір ұлы. Сіздермен бірге болған Фрэнсис Нгану және Майк Тайсон. Бізді көргендеріңізге үлкен рахмет.